Құстымауынан 200 мыңнан артық тауық, қаз бен үйрек қырылған. Солтүстік Қазақстан облысында мал дәрігерлері тұрғындардан енді сау құстарды тәркілеп, арнай орындарға апарып жағып жатыр. Бірақ мамандардың бұл әрекетіне қарсы шыққан халық ауырмаған құстарды бермейміз деп шу шығарды. Тіпті мал дәрігерлер мен тұрғындардың арасындағы жанжалға полицияның араласуына тура келді. Гусениковтар отбасы тәркілеп әкетпекші болған қорадағы құстардың бірінде мал дәрігерлерінің қолына бермеді. Олар ауырмаған құстарын адам қолымен өлтіруге қарсымыз дейді. Сөздерінше жаз бойы баққан құстарды қырып салуға жол бермейтіндерін айтады. Тіпті полиция көмекке келсе де сау құстарды өлтіруге қарсы шығып жанына жол атпады. Я понимаю это все. Так я их сам зарублю и складу. Не получится, Михалыч. Вон как показывают, дохнут они за сутки. Мал дәрігерлері Бескөл ауылында 70 үйдегі 2 мыңнан артық қаз, үйрек және тауықтарды тәркілеп алмақ. Тізім бойынша үйді аралап, қорадағы құстарды кезек-кезек ұстап әкетіп жатыр. Тауық, үйрек және қаздарды екпенмен ұйықтатып, қапқа салып, жылжымалы крематорияда өртейді. Ал тұрғындар тірі тауықтардың құны дұрыс өтелетініне сенбейді. Лучше бы я сама их зарубила. Құстарымды жағып жібергенше өзім сойып жеймін, олар сау ғой. Осылардың ішінде біреуі ауырып өлсе жарайды, онда сөз жоқ. Ал ауырмаған құстарды өлтіру деген сұмдық. Мамандардың сөзінше Бескөл ауылының екі шағын ауданы мен Якір ауылында тұмаудан құс өлімі азаймай тұр. Сол себепті ол жерлердегі 5 мыңнан артық сау құсты да тұрғындардан тәркілеп өртеп жібермек, өйткені бір жерде қамалған құстар ауру болуы мүмкін дейді. Қаулыға бағынбағандарға қатысты әкімшілік жауапкершілік те қарастырылыпты. Полицияның өкілдерін қатыстырып ол жұмыстарды біз дәрғай жалғастырамыз. Егер де құстарын бермеймін десе, бұл кісілерге айыппұл салынады. Өйткені айыппұлдың несі шамасы 20 айлық расчетный показатель дейді. Облыстық комиссия тұмаудан қырылып тұрғындардан тәркілеген құстарға да берілетін өтемақы көлемін анықтаған. Әр тауыққа 1344 теңгеден, үйрекке 2744 теңгеден берілсе, қаздың бағасы 5321 теңге болып бекітіліпті. Ал бұл өтемақыға біреулер келіссе, енді біреулер келіспейтіндерін айтады. Руслан Жасұланұлы, Қуаныш Әлтенов, информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы.